Men әдейі башалғандағы қызым, жамбылғысы шоғырында туып өскен, балалық шағым өзімнің оқып білім алған мектебім қазіргі сол шоғырдандағы балған шоғырында. Содан кейін 1970-75 жылдары Қазақтың ұлттық университетінде, ол бізде Киров атындағы деп аталатын Әл-Фараби атындағы университетте 5 жыл дәріс алып, филолог, қазақ тілінен әдебиетінің деген мамандықты игердім. Содан бері өспей, осы уақытқа дейін өзімнің мамандығымды дамытумен, соны тереңдетумен, мектептен қол үзбестен оқушылармен жұмыс істеп келе жатырмын. Менің орта білімім, білім алуым, жоғарғы білім алуым да кеңестік дәуірде өтті. Біз мектепте жүрген кезде ұстаздарымыздың әр сөзін қалт жібермей тыңдап, солардың айтқан сөздерімен білім алып шықтық. Кітапты оқыдық, жаттадық, барлығын. Сол кезде бізде мектепте қандай көрнекілік болатын? Анда-санда бір ақын жазушылардың суреттері болып қалса, мектептің жаңа кабинетте жылдар бойы сақталған шам баспаған, шам қақ жіберіп апайлар анда-санда тақтаға қойып қояды. Сонан кейін бой, сосын таяқшамыз көрсетеді. Ал математикадан жарты сияқты транспортирмен содан кейін қағаздан оқушылар жасаған куб, квадрат, ромб деген сияқты кейбір бейнелерді ғана көреміз. Біздің бар көрнекіліктеріміз осы. Ал сол көрнекіліктерсіз мұғалімдердің терең білімімен, өзінің ыждағаттылығымен, өзінің білімге деген құштарлығының арқасында білім алған оқушылардың білім деңгейі өте жоғары болады. Оларда әрбір тақырыпты оқымай оқып келсе де шала оқып келу деген намысына тиетін нәрсе болады. Сондықтан бәрі де талаптанатын шын айтқан. Ал енді әрине бес саусақ бірдей емес, оқымайтын балалар, бұзықтау балалар да, оқуға қаржы жоқ балалар да болады. Неге екенін білмеймін, онша түсіне де бермеймін. Сол кездерде жеті сыныптан кейін, сегіз сыныптан кейін оқымай келді, мал бағып әке-шешесінің қолына бар, немесе басқа жақтарда басқа жұмыс істеп кеткен балаларымыз болды. Ал оның қандай қиындықтары бар екендігін, оның қалай есебін алып түгенде болу балаларын, ол жағын біз ажыратып, ойлап көргендей емеспіз. Бірақ менің есімдегі нәрсе, сол кездегі балалардың қиналатын да нәрсесі, бірақ өте қажет нәрсе, бала сабақ оқымады ма, 90-ық жылдық бағаларда міндетті түрде 2 қойылатын, бала сыныптан сыныпқа көшірмейді. Егерде бір сабақтан ғана 2-сі болып, жылдық бағада сондай бір екілікпен шықса, күзгі сынға қалады. Күзде мұғалімдер отырып, одан емтихан алады. Сол жерде ол тапсырып кете алса, жазда тапсырма беріп жібереді жаңа оқушы. Содан кейін ол тапсыра алмаса, бәрібір қалдырады. Тапсырып кетсе, өзінің сыныбына ілеседі. Ал 2-3-тен 2 шықты деген сөз, ол келесі сыныпқа қалды. Сен өзіңе кейінгі сыныппен оқисың. Біздің сыныптарымызда бізден 2-3 жыл бұрын оқығанда сыныптан сыныпқа қалған талай оқушылар болды. Оның бәрі менің есімде. Оның өзінің көп пайдасы бар. Бала біріншіден намыстанады, баланың намысын қайрайды. Екіншіден, ол бәрібір сол бір жылда не бермеген, келесі жылдар оқиды. Мен осыларды оқымағанның кесірінен өстіп қалдым-ау деген бір өкініш өзін өртеп, бала соны оқиды. Тіпті сондай оқушылардың келесі жылдары жақсы оқып кеткендеріне де куә болғанбыз, қуанғанбыз. Енді тағы да бір айта кететін нәрсе, ол кезде сабақтың қалу деген өте аз болады.
Егер де сабақтан бір қалдыма міндетті түрде сенің анықтама қағазың болмаса, ол бір мектеп үшін үлкен шу болады. Бейберекет сабақтан сұранып кету деген болмайды. Барлық сана, күш-жігер білімге шоғырландырылады. Сонда бізге білім берген қарапайым ғана мұғалімдер мектептен, жоғарғы оқу орнынан алған білімдерімен бізді тойдыратын шынында айтсақ. Әр сабақтан жаңаша нәрсе үйреніп отырамыз. Болсақ, жылдан жылға қалып отырған оқушылардың ата-аналары не деп екен? Олар қандай көзқарас көрінді? Қарсы болған ата-аналар болды ма? Енді мүмкін болса болғанда шығару, бірақ дегенмен ата-ана да намыстанатын, қорланатын, сөйтіп баласын қадағалауды күшейтетін. Мұғалімдерді кінәлайтындар да болады. Не болды сонша? Bir ауылда тұрамыз, ағайын емеспіз бе? Осы баланы өткізе салса қайтетін еді деген бір қазақшылықтарда болмай қалмайды ғой ауылда. Ол бізге өмір сүре береді әлі, жүре береді ондай нәрсе. Мүмкін ондай болмаса қазақтықта болмай қалатын шығар, кім біледі. Мүмкін баласының деңгейін білетін шығар, соны бейбіт ұстайтын шығар. Ол кезде баласы 2.90-да 2 шықса міндетті түрде ата-ана шақырылып, бәріне хабардар етіліп, 2 шыққанын анықтама қағазға өзінің көргендігін айтып, қолын қойып жинастырды. Ол сыртта еш нәрсе жүргізілмейді. Барлығы ата-анаға жария болып әкеліп отыратын. Кейбір жағдайларда балалардың семья жағдайларына байланысты ертерек жұмыс істеуге тура келетін кездер болатын. Сол 8-ден кейін біраз білім қуамын, болашақта оқимын дейтіндер болмаса, оқуларына осындай сол кездегі міндетті кәсіптік техникалық оқуларда білім алып, ары қарай мамандықпен тіпті 1 жылдық курстарын бітіріп жұмыс істеп кетіп жататын. Сол кезде бір қызығы мектепте машина тану деген сабақ өтеді. Сонда машина тануды жақсы бітіргендер қолына соның куәлігін алатын да, сонымен ары қарай жоғарғы оқу орнын іздемей сондай тракторшы мамандығымен өмір бойы жұмыс істеп кеткен адамдар да болды. Кездестірдіңіз. Ол жерде мысалы қатаңдық деп айта алмайды, бірақ балалардың бәрі есепте тұрады ғой дегенмен. Бірақ жағдайларына байланысты ары қарай жұмыс істеп оқуға құлқы жоқтар 8-ден кейін рұқсат берілмейтін, олар солай оқиды. Шынын алсақ, қазіргі күні естуімше менің де мектеп оқушыларына жылда жазғы лагерь деген сияқты мүмкіндік болатын. Онда оқушылардың барлығы сынып-сыныппен, немесе топпен бөлініп, бір жаққа демалысқа, немесе ол демалыс міндетті түрде адамның еңбекпен қамтумен байланысты болатын. Сол қаншалықты Менің өзім балалық шағында, шынымды айтсам, енді балалық шақ деп те емес, біз осы 6, 7, 8, 9 соны бітіргенше, онан кейін бітіріп кетесің ғой енді. Сол аралықта жазғы демалыстың кезінде біздің ауыл Қызылша еді. Қызылша плантациясын белгілейтін еді, оқушылардан бригада құрылатын. Біз сол жылдардың барлығында іздену мүшесі болып, сол Қызылша берілген Қызылша плантациясын өзіміз баптайтынбыз, ер балалар суаратын, біз оларды баптап күтіп өсіретінбіз, күзде соларды қазып мемлекетке өткізетінбіз. Кәдімгі ол міндетті деп есептелген. Барлығы істей бермейді, бірақ соның ішінде бір белсенділерді міндеттеп қоятсың, мен өзің құрбы-құрдастарыңды тартасың, жазғы демалыста бос жүрген адам болмау керек деген бір қағидалар бар болатын сол кезде. Сонымен өстік, еңбекке шыңдалып өстік шыңдалып. бұның жақсылықтары бар не? Осындай. Әрине оның барлығы әрбір заттың, өзің өндірген дәннің қаншалықты қымбат болатынын сезінуге мүмкіндік береді. Мысалы ата-аналарыңыздан естігендеріңіз болған, ол кісілердің айтқан әңгімелерінен, мектеп өмірінен бір қызықты әңгіме айтып бере аласыз ба? Мен анам негізі қандай кезеңнің ұрпағы болса, соғыс кезінде, балалық шақ соғыс кезінде тап келгенде, мектепте де сол бір кездерде оқыды ғой. Қарап отырсам, әңгімесінде 7-ші сыныпты бітірген кезде, анам 7-ші сыныпқа келген кезінде 16 жаста екен.
Соғыстың кезінде балалардың бәрі қазіргідей 6 жастан 7 жастан бәрі міндетті оқи алмаған кездерде болған аласапыран замандар ғой. Сол кездерде қарап отырсам, бастауыш білім алған 7 сыныпты оқығаннан кейін 7 сыныптың жартысында тұрмысқа шығып кеткен. Тұрмысқа шыққан, ал бірақ сондағы алған білімдерінің тереңдігіне мен таңғаламын. Ал әкем соны бітіргеннен кейін, орталау мектебін бітіргеннен кейін, соғыс басталып, 1 жыл әскери дайындықтан алып, Панфиловшы болып майданға қатысып, 2 аяқты мәлімет ол. Сонымен сұхбатыңызға рахмет. Уақытымыз да тамамдалып қалды. Алда айтатын нәрселеріңіз көп екенін де білемін. Болашақта сол сұрақтарды талқылаймыз деген ойдамын. Сізге зор денсаулық, қажымас қайрат тілейміз. Шәкірттеріңіз көп болсын. Сау, сәлеметті болайық.